бұл сұмдық. Біз өте алмаймыз, ойнай алмаймыз. Бұрын мына жерде тіп тыныш нормальный жол болған. Қазір бұл невыносимо. Боралдай кенті аз ғана уақытта құмға көмілді. Ақын Сара мен Мұстафа Шоқай көшелерін шан бөккеніне бүгін 10-шы күн. Негізгі торапта жөндеу жұмыстары жүріп жатқандықтан көлік қозғалысы айналма жолға ойысыпты. Үй арасынан жүйткіген авто жеріні шанын аспанға көтері деп наразы халық. Салдардан соңғы уақытта балалар арасында аллергиялық ауру күрт көбейген. На машиналардың водительдарында да ешқандай тәлім тәрбие жоқ. Ар жақ үйдің көшесін заборын қағып өтіп, үй иесі шығып заборынды қақтың ғой бұның не десе, өзіне пышақ алып жүгіреді. Ертең мына жақта көршілеріміз өлтіріп жатса, балаларымыз аллергиядан демалмай тұншығып жатса, біздер қалай өмір сүреміз? Бұндай жағдайда өмір сүру тіпті мүмкін емес. Үйіміз шаң топалаң, есік терезе аша алмай қалдық, шыны керек. Акиматқа барып жауап жасадық. Жол төсейміз еді, жол жоқ. Су шашамыз еді, ан 2 сағаты бір су шашып кетеді дедің бар саң. Жығылғанға жұдырық боп екі көшенің шөлін қандырып отырған мына құдықта бүгін ортасына түскен. Енді ауыз суды жақыннан табу мұн болды деп зар қағады тұрғындар. Ал мына газ құбыры құлаудың ар жақ бер жағында тар бұрылыста кептелген жүк көліктері жүрген сайын қағып өтетін көрінеді. Халық құбыр жарылып, алапат апат айналан жайпап өтеді деп қауіптенеді. Жүргізушілер де Боралдай арқылы жүру азапқа айналғанын айтады. Жүрмеймін, екінші жүрмеспін, кептелісімен. Мына кептелістің кесірінен екі көрші бірін-бірі көре алмайтын күн туған өздеріңіз көріп тұрғандай сапырылысқан көліктер толқыны бір сәтке де толастамай тұр. Адамдар дүкенге барудың өзі мұң болды дейді. Он адым аттамай-ақ үсті басын шаңға айналады. Боралдайдың базынасы қашан басылады деген сауалмен әкімшілікке бардық. Басшы Мұрат Сәлімбаевты таппадық қызмет орнынан. Қайда, қандай, басшы халықтың ба, әлде жеке басының мәселесімен шапқылап жүр ме, ол жағын қарамағындағыларды білмейді. Ал мынау ішкі саясат бөлімінің бастығы қарны аш болу керек, қауынды опырып отыр кабинетінде. Бар жоқ 500 метр тұрғындарды әбігерге салған жөндеу жұмыстары дәл осы жерде жүріп жатыр. Мына жол торабы бір шеті водникті, бір шеті шамалғанды жалғайды. Ал жөндеу жұмыстарына жауапты Асылжас серіктестігі бұл жерге 20-ға жоқ техника мен 20 адамды жұмылдырылған. Олар бұйыртса шілденің соңына дейін жұрт тозақтан құтылады деп отыр. Үш үлкен қобыз деп отыр, үлкен машиналардан жеңіл екі КамАЗ деп отыр, ЗИЛ машина, тағы да ГАЗ 53 машиналар істеп отыр, грейдер істеп отыр, екі каток істеп отыр. Халық әкімдіктің әрекетінен наразы, іздесең таппайсың, сөзде семіз, істе арық деп қынжылады. Ашынған Бұқара Боралдай билігі қызметіне лайық па деген сауалды облыс басшысының алдында көтеруге бел буып отыр. Асқарбек Қазанғап, Әлфия Гуснецов, Алматы телеарнасы.